қайырлы таң. Дәулет Қуатбекұлы. Дәулет Қуатбекұлы. Қайырлы таң. Көңіліңіз қалай? Жақсы, рахмет. Отырыңыз. Радиолог, онколог маман дейді. Ал енді бірінші сұрақ біз алдында көрермендерімізге айтып алдық. Үйдегі әсіресе көп таралған қауесет деп айтуға бола ма, болмай ма, сіз оны өзіңіз айтасыз. Қазір микротолқынды пештен, ойбай, пәлен бір елде дәрігерлер оны мемлекеттік деңгейде тыйым салынып тастапты дейді деген сияқты. Қандай үйде тұрған тұрмыстағы техникадан бізге радиотолқынды жаңағындай сәулелер беріледі, зиянды? Әрине, ең бастысы ол ұялы телефон. Күнде пайдаланатын нәрсе, қазіргі кезде, қазіргі уақытта ұялы телефонмен күнде сөйлесіп тұрамыз. Инстаграм бар, ТикТок бар, соның бәрін күні бойы балаларда қарайды. Соның негізі электромагниттік толқындары негізі ағзаға зиян келтіреді. Қаншалықты зиян? Шын айтқанда көп емес, бірақ ол уақытқа байланысты. Егер де күні ойы телефонда отырсаңыз, әрине көзге де зиян келтіреді, миға да, центральный нервный системаға да зиян келтіреді. Қандай онкологиялық аурулар туғызады бұл технология? Негізі қатерлі ісіктер, онкологиялық аурулар, ол мультифакторлық ауру. Нақты айтуға болмайды, мынадан келді деп, осыдан келді деп. Егер де кісілер, сіз біліп тұрсыз ғой, шылым шегу, алкогольді, және де әкесі немесе анасы онкологиямен ауырған болса да, ол риски көтереді. Сондықтан тек қана ұялы телефоннан немесе пештен, микротолқынды пештен келді деп айтуға болмайды. Мен мынандайды оқып қалдым. Ұялы телефонмен қай құлақпен сөйлескен де маңызды дейді. Негізі сол құлақпен сөйлесу керек дейді. Оң құлақпен сөйлессең, адамның миы осы оң жағынан обыр ауруына, шалдығуына қалай тездетеді деген сияқты. Демек, радиотолқын әртүрлі қабылдай ма адамның ағзасы әр жерге? Шын айтқанда мен нақты айта алмаймын. Өйткені статистика бойынша ұялы телефоннан қатерлі ісік туды деп айтуға болмайды. Ғылымдар айтуы бойынша жаңа айтқандай мультифакторлық ауру. Түсіндікті, енді ұялы телефонды түсіндік. Енді мынау үйдің үстінде әсіресе әлем бойынша, оның ішінде біздің Қазақстанда да, карантин кезінде мынау радиоантенналар түрлі қойылған кезде оны коронавирус жұқтырады деді, басқа деді, ол ауру қылады бізді дейді, ауаға бір нана қандай да бір бөлшектер таратады дейді. Оны жайғанда кісілер өзі айта береді. Негізі ғылымдар айтуы бойынша, ол ешқандай ағзаға ешқандай зиян келтірмейді. Ол негізі оның электромагниттік толқындары 1%-ын аздам, 1%-ын аздау радиация келтіреді. Ол 1% негізі жайғана далада жүргенде, немесе самолет пішкенде ұшқанда, оның есе көп радиация болады. Сондықтан ойлануға болады, олар вышқалар тұр, негізі ВОЗ деген Всемирная организация здравоохранения айтуы бойынша ешқандай зиян келтірмейді, ешқандай қатерлі ісік тудырмайды. Демек, бұл радиотолқындар, нақтылап түйіндеп айтып өтейік көрерменге, бұл радиотолқындар ешқандай да қатерлі ісік ауруларына алып келмейді. Ал енді қандай жаңа ғана мен микротолқынды кештедім ғой, сол. Тамақты сұтқанда, кешіре түріңіз, тамақты сұтқанда алып кеп жегенде қаншада пәленбай бір секунд тұру керек дейді, сол қуат қалып қойады, сұсын ол өтет дейді. Микротолқын пештердің механизмы байланысты. Бұрында, егерде бір ғасыр бұрын микротолқындар пештер, может быть, зиян келтірген. Қазіргі технология бойынша олардың өз защитасы бар. Сондықтан қорқуға болмайды. Сноудың киносын көп көріп қойғандардың айтатын сөзі дейсіз ғой.